Түркістан қаласында 30 тамыз Қазақстан Республикасының Конституциясының күніне арналған ата заңым айыбыным атты шара өтті. Түркістан облысы әкімі Дархан Сатыбалды өңір тұрғындарын айтулы мерекемен құттықтап, Түркістанның 5 жыл ішінде әлеуметтік экономикалық дамуына тоқталды. Сондай-ақ салтанатты шарада білім, денсаулық, төтенше жағдай және құқық қорғау саласында еңбек сіңірген облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан азаматтар марапатталды. Ата заңымыз айбарлы еліміздің ең ұлы құндылықтарының бірі. Қазақстан халқы бірлігіне жол бастаған ұстаным республикамыздың тұғырлы болуы мен өміршеңдігін дәлелдеді. Еліміздің халықаралық қоғамдастықта лайықты орын алып, биік белеске көтерілгені осының дәлелі. Конституцияның мемлекет пен қоғам үшін ғана емес, әрбір отбасы үшін де маңыздылығы тереңде. Ата заң айбарлы еліміздің ең ұлы құндылығының бірі. Біз бүгін мызғымас бірлік пен заң үстемділігінің арқасында еліміздің дамытып қасиетті қаламызды түлете білдік. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тікелей қолдауымен өңірде ауқымды жобалар қолға алынып отыр. Осы маңызды істерді атқаруға үлес қосып жүрген баршаңызға алғысымды білдіремін. 1995 жылы 30 тамызда ең жоғары заңдық күші бар құжат ата заңымыз қабылданды. Онда бекітілген республикамыздың тұғырлы қағидаттары бүгінде өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Әр қазақстандық конституцияның мемлекет пен қоғам үшін ғана емес, өзінің жеке басы мен отбасы үшін де маңыздылығын терең сезініп келді. Өздеріңізге белгілі, былтыр еліміздің ата заңына өзгерістер енгізу жөнінде жалпы халықтық референдум өтті. Аса маңызды шешімдер қабылданып, 30-дан астам заң баптарына өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Нәтижесінде халықтың тікелей қатысуымен маңызды сайлаулар өтті. Жаңа басқару жүйесіне сәйкес парламенттің ықпалы арта түсті. Жер мен жер астындағы байлық халыққа тиесілі екені анық жазылып келді. Осы арқылы жаңа Қазақстанға тың бетбұрыс басталды. Өздеріңізге мәлім, осыдан 5 жыл бұрын облысымыз құрылып, Түркістан қаласы облыс орталығы ретінде қалыптасты. Айтарлықтай жетістіктерге жетіп отырмыз. Түркі жұртының рухани астанасы Түркістанымызда күн санап түрлі нысандар бой көтеріп, республикалық және халықаралық деңгейде іс-шаралар өтетін орталыққа айналып отыр. Биыл Түркістан қаласында түркі елдерінің туризм министрлігінің бас қосуы жоспарлануда. Ол жерде шаһарымызды 2024 жылы түркі әлемі туристік астанасы ретінде жариялау көзделіп отыр. Қазіргі уақытта шет елдерден және еліміздің аймақтарынан келетін туристердің саны өсуде. Облыс әкімі биылғы жылдың 7 айында 500 мыңға жуық туристер мен зиярат етушілер келгенін атап өтті. Сонымен қатар президент тапсырмасымен 7 жарғы заңдар жинағы әзірленген Түркістанға қазіргі таңда ерекше мәртебе беру туралы заң жобасы талқылаудан өтіп жатқанын жеткізді. Түркістан қаласындағы халықаралық әуежайдан былтыр Стамбул және Кувейт бағытына тікелей рейстер ашылса, қазан айында Біріккен Араб Әмірлігі астанасы Абу-Даби қаласына тікелей рейстердің ашылуы жоспарлануда. Сонымен қатар Мәскеу, Анталия, Тбилиси, Самарқан қалаларына рейстер ұшуға үкіметке ұсыныс беріп, сол елдермен жұмыс жалғасуда. Ішкі бағытта Астана мен Алматыға рейстердің саны көбейді. Бұдан бөлек президентіміздің тапсырмасымен 7 жарғы заңдар жинағы әзірленген Түркістанға қазіргі таңда ерекше мәртебе беру туралы заң жобасы талқылаудан өтуде. Береке мен бірлігі жарасқан 50-ге жуық этнос өкілдерімен еткен Түркістан өңірінің әлеуметтік экономикалық дамуы да қарқынды жүруде. Тек биылдың өзінде өнеркәсіп өнім көлемі 519 миллиард теңгені құрап, 4.5%-ға артып отыр. 260 миллиард теңгеге ауыл шаруашылығы өнімі өндіріліп, өткен жылмен салыстырғанда 2%-ға өскен. Ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс көлемі өткен жылдың 10 мың гектарға ұлғайтып, 870 мың гектарға жетті. Егістік әртараптандырудың нәтижесінде 3 миллион тонна көкөніс, бақша, картоп өнімдері жиналды. Елімізде салынған жылыжайлардың 71%-ы облысқа тиесілі. Жалпы көлемі 1577 гектарға жетіп, 117 мың тонна өнім өндірілді. Президентіміздің тапсырмасына сәйкес халықтың табысын арттыру бойынша облыс деңгейінде іс-шаралар кешені қабылданды.
Bir alıkattan жылына 2-3 өнім алу тәжірибесі аясында 2411 жоба жүзеге асырылды. 241 мың тонна көкөніс өнімі жиналды. Салаға бағытталған инвестиция 1,5 есеге артты. Нарықтық отандық өнімдермен қамтамасыз ету мақсатында облысымызда инвестициялық 25 жоба іске асырылып, 334 жұмыс орны ашылды. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен ағымдағы жылдан бастап Ауыл аманаты жобасы 6 бағытта жүзеге асуда. Республикалық бюджеттен 20 миллиард теңгеге жоқ бөлініп, пилоттық жобаға 64 ауылдық округ кірді. Жобаны іске асыру нәтижесінде 3413 жаңа жұмыс орны ашылады. Қатысушылардың орташа табысы өседі, атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны да азаяды. Бұл жоба өңір тұрғындарының өміріне келер жылы өзгеріс енгізу керек. Облыста жұмыс істейтін шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 213 мыңнан асып отыр. Биыл кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобасы арқылы 21 миллиард теңгеге 333 жобаның несиесі субсидияланды. 4 миллиард теңгеге 230 жобаның несиесі кепілдендірілді. Бір терезе форматында Түркістан кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығымен жыл басынан 43 мыңнан астам тегін қызмет түрлері көрсетілді. Облыс экономикасына 379 миллиард теңге инвестиция бағытталып, оның ішінде 91 миллион ақш долларынан астам тікелей шетелдік инвестиция тартылды. 2023-2026 жылдарға құны 3 триллион теңгеге 339 инвестициялық жоба қолы қалыптасылды. Ол іске асырған жағдайда 15 мыңға жуық жаңа жұмыс орындары ашылады. Құрылыс жұмыстарының көлемі 158 миллиард теңгені құрап, 3,5%-ға өсті. Жыл басынан 410 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Қуатты өмірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы аясында жыл соңына дейін 3140 пәтері бар 55 тұрғын үйдің құрылысын аяқтау жоспарлануда. Білім беру саласында 2381 ұйым қызмет көрсетеді. 1381 мектепке дейінгі ұйымдарда 150 мың бала тәрбиеленуде. 2006 жастағы балалар қамту көрсеткіші 98,5%-ді құрап отыр. Жалпы мектеп саны 1 мыңға жетіп, 515 мың оқушы білім алуда. Облыста өткен жылы 34 мектеп салынса, биылғы жыл соңына дейін 37 мектепті пайдалануға береміз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар, жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша алдағы 2 жылда облыста 63 жаңа мектептің құрылысы жүргізілетін болады. Балалар жылы аясында мемлекет басшысының тапсырмасымен облыс мектептеріне балаларды тасымалдау үшін биыл жаңа 101 автобус лизингпен алынды. 894 мемлекеттік мектепте оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жергілікті бюджеттен 6 миллиард теңгеге жуық бөлінді. Бастауыш сыныптағы оқушылардың тегін тамақпен қамтамасыз ету мәселесі де толық шешілді. Яғни биыл бірінші рет осы мақсатта 12 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініп, оқушылардың денсаулығы мен қауіпсіздігін сақтауға бағытталып отыр. Облыс тұрғындарын жұмыспен қамту мақсатында 70 мыңнан аса жаңа жұмыс орны ашылды. Жастар практикасында 3 мың адам алғашқы жұмыс орнына, 1 мың адам қоғамдық жұмыстарға, 17 мың адам жолданып отыр. Биыл өз ісін ашуға ниетті 1688 адамға 2 миллиард теңге көлемінде қайтарымсыз грант ұсыну жоспарлануда. Сонымен қатар 594 жасқа 2,5%-мен жеңілдетілген шағын несие ұсынылуда. Өздеріңіз білесіздер, облыс тұрғындарының 80% ауылды елді мекендерде тұрады. Осыған орай ауылды жерлерді қажетті инфрақұрылыммен қамту басты бағыттарымыздың бірі болып келеді. Бір жылда мүлдем ауыз су жоқ 10 елді мекендегі 9 мың тұрғын қамтылды. Сондай ақ 10 елді мекендегі тозығы жеткен ауыз су құбырлары жаңартылды. Осы мерзімде 35 елді мекендегі 55 мың тұрғын сапалы электр қуатымен қамтылса, бір жылда 21 елді мекендегі 53 мыңға жуық тұрғын газбен қамтылды. Оның ішінде бірнеше жылдан бері тоқтап қалған нысандар да бар еді. 2012 жылдан бері күрделі жөндеуден өткізілмеген облыстағы негізгі ірі энергия көзі болып табылатын Кентау жылу орталығы демеушілер есебінен шамамен 500 миллион теңгеге қазандықтар ағымдағы жөндеуден өткізілуде. Бұдан бөлек облыстық бюджеттен бөлінген 3 миллиард теңгеге 4 қазандықты қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта жаңа құрылғыларды орнату жұмыстары басталуда. Бұның бәрі елдің бірлігі мен ерен еңбегінің тұрақтылыққа тұғыр болған ата заңымыздың арқасында қол жеткізіп отырмыз.
Өздеріңіз білесіздер, сәуір айында мемлекет басшысының қатысуымен еліміздің әлеуметтік-экономикалық даму мәселесі жөнінде кеңейтілген кеңес өткен болатын. Президентіміз елді мекендерді қазіргі жай-күйі туралы мәселе көтеріп, жалпы ауылдың сырт келбетін ретке келтіру мен тазалығына, абаттандыру мен көгалдандыруға басты назар аударуды тапсырды. Биылғы жылы облысымыздың аудан қалаларға 50-ден астам сапар шығып, 15 мыңнан астам тұрғындармен кездесулер өткізді. Жеке қабылдауларға жүздеген азаматтардың өтінішін тыңдадым. Расында елді мекендердің қазіргі жағдайы көптеген кемшіліктер бар. Кездесулердің нәтижесімен жергілікті әкімдерге тиісті шараларды қабылдауды, тұрғындардың сұрақтарын сапалы, уақытылы созбалаңға салмай шешуді тапсырдым. Сонымен қатар елді мекендердің келбеттерін ретке келтіру әкімдердің жұмысының негізгі көрсеткішіне айналмақ. Облыс жұртшылығында өз туған ауылымызды абаттандыруға атсалысуға шақырамын. Еңбек адамы елдің көркі. Барлық игіліктер тынымсыз еңбектің арқасында келетіні белгілі. Сондықтан да әрбір тұрғын бар мүмкіндікті пайдаланып, сапалы тіршілікке жаңа кәсіпке жаппай ұмтылуы тиіс. Құрметті жерлестер, еліміздің бұдан әрі дамуы үшін әрбір азамат әділетті Қазақстан ұстанымын қатаң сақтай отырып, еңбек ете білуі тиіс. Ал мемлекет әрбір азаматтың құқығының қорғалуын қамтамасыз етеді. Қазір елімізде осы екі қағида орнатылып жатыр. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, конституциямыз ғұмырлы, елдігіміз мәңгі болсын. Ата заңды ардақты тұтқан өнегелі еліміз өркендей берсін. Салтанатты шарада облыс әкімі білім, денсаулық, төтенше жағдай, өрт сөндіру, құқық қорғау саласында еңбек сіңірген, облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуына үлесін қосқан азаматтарды құрметтеп, облыс әкімінің грамотасы мен алғыс хаттарын тапсырды. Облыс әкімінің грамотасы тапсырылды. Ескергенова Райхат Қабылбекқызы, Қазақстан Республикасы стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі ұлттық статистика бюросының Түркістан облысы бойынша департаментінің тіркелімдер басқармасының басшысы Ерғали Бақытжан Әлиұлы, ұлттық қауіпсіздік комитеті Түркістан бойынша департаментінің басқарма қызметкері. Шегенов Өмір Еркінұлы, Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мемлекеттік мекемесі жедел құтқару жасағының сүңгуірлік құтқару бөлімшесінің басшысы құтқарушы. Бекмұрат Райхан Ерікқызы, Түркістан облысы қорғаныс істер жөніндегі департаментінің әскери қызметшісі. Сонымен қатар айтулы мерекеде Түркістан облысының 5 жылдығы аясында облыс әкімдігінің қолдауымен сәуір-тамыз айларында өткен өнерлі өлке фестивалінің жеңімпаздары марапатталды. Көптен күткен бас бәйгі, бас жүлде. Облыстық өнерлі өлке фестивалінің бас жүлде иегері. Ұлылар мекені Отырар ауданы марапатталды. Ата заңымыздың мерекесінің қарсаңында отырарлықтар үшін үлкен мереке болып отыр. Бізде қос мереке бүгін. Бүгін ата заңымыздың мерекесі болса, екіншісі мынау 4 айға созылған облыстық өнерлі өлке фестивалінде жоғары деңгейден көрініп бас жүлде алып отырмыз. Бұл еңбекте, бұл жеңісте көптеген отырарлықтардың еңбектері бар. Апаларымыздың да, әжелеріміздің де, жастарымыздың да, бүлдіршіндеріміздің де, өйткені 500-ден аса керуенмен келдік біз Түркістанға. Үш күн бойы осы Түркістанның төрін думанға бөліп. Енді қуаныштымыз, бұл жеңістің өзі бізге үлкен жауапкершілік жүктейді. Осы еліміздің мәдениетін, өнерін алға қарай дамыта беруге отырарлықтар атынан үлкен сенім уәде береміз. 2005 жылғы ескі газеліміз бар еді, жақсы оқылды.
Бағаласа. Енді осыған мініп ауылдарға жаңағы мәдениет өнерімізді көрсетіп халыққа өз өнерімізді ұсынатын боламыз. Көңіл күйім тамаша, өйткені мына өнер саласына келгенде осы бір 7 ай болды. Осы 7 айда келіп осындай жетістіктерге жетіп Шалғайдағы шардараны бір көтеріп жүргеніме өте қуаныштымын. Құдай қаласа алдағы уақыттарда бас жүлдені аламыз деген ойдамын. Құдай қаласа аламыз. Өйткені біз спорт саласынан да қай сала болса да тек алда жүргенбіз. Құдай қаласа аламыз деген ойдамын. Бұл мәдениет үйінің 2015 жылы газель автокөлігін ұтып алғанбыз бас жүлде болып. Енді Құдай қаласа биыл 2023-те біз Кобальт автокөлігін ұтып алғанбыз. Барлығы осы Шардара ауданының өнерпаздарының еңбектері деп бағалаймыз. Құтты бола берсін дейді. Салтанатты шарада облыстың өнер ұжымдары мен әншілері концерттік бағдарлама ұсынып, патриоттық әндер шырқады. Сонымен қатар қазақ эстрадасының майталмандары Музарт тобы өнер көрсетіп, көрермендерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.